Сәлем достар, сіздермен бірге мен Тока Лайф анасы. Бүгін менде видео, ол менде ажыраған егіздер 4-ші серия деп аталады. Арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаймыз. Ал ендеше біз бастаймыз. Достар, сіздер мені давайте 720 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. 720 подписчикке жете алмай жатырмыз. 2-ақ подписчик ғана, 2-ақ тіркелуші ғана керек болып жатыр. Сол 720 подписчикке жеткеннен кейін сіздердің өздеріңіз жазыңыздар комментарийға, сол видеоны мен шығаратын боламын. Өздеріңіздің ойларыңызды комментарийға жазып кетіңіздер, мен оны обязательно оқимын. Ал ендеше біз кеттік. Алдыңғы бөлімде Анель өзі достармен пикникке шығуға барған. Қазір осыдан бастай береміз. Так, жарайды, мен онда магазинге кіріп, чипсы ал деп еді ғой, сол чипсыды аламын. Кеттім. Так, мен келдім. Біз нешеміз? 8 біз, я? Онда қазір көріп алайын. 2-2-ден болса 4-еу. Так, не қойын. Мұнда 3 екен. 5 болды. Және 6, 7, 8 болады қазір тағы да. 3 алу керек. Ойбай. Жарайды. Мына пончик. Және мына пончик. Сосын мынандай соктар алайын. Қалғанын қыздар алып келер. Онда мен мынаны подарка қылып алайын. Ол болды, кеттім. Сен достар, қалдан қалай? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, сүйкімсіз. Мен жаңадан келген қызбын. Ол жаңадан келген қыз, мен онымен уже дос болып алдым. Сондықтан да оны шақырмай салып ренжіген шығарсыздар, я? Жоға, ренжімеймін. Ал ендеше жүрмелер. Минутта отыратын жер бар. Жарайды, кеттік. Ал басқалар келмейді? Сөйтіп олар жайғастырып алып, бірге тамақтанады. Мен хот-дог жеймін, ал мен болсам тоже хот-дог жеймін. Ал мен бургер. Мен де бургер жеймін. Мына кітаптар кімде екен? Бургер жеймін. Ал аспазын жеп алайық. Әңгіме етіңдер. Менде әңгіме жоқ. Бір қасына бір ой кете ғой. Өзің ақпасың. Бәріміз қызбыз. Саған ана жақта бассейн бар. Саған мен қатты жақсы бассейнді. Ал енді кішкене серуендей тұрайық. Бәрін тоғыстамайық. Солай олар бұл жақтың бәрін аралап жүреді. Қазір ал кеттік. Саған мұнда таракандар бар, мен қорқам таракандар бар. Мұнда ойындар бар екен. Бірақ ойнағым керек тұрған жоқ. Мұнда екен ғой. Келіңдер, біреуін тұрыңдар. Давай. Жарайды, отырмай екен. Басқа жерде ештеңе жоқ сияқты. Сонымен бассейнге келіңдер.
Ал сүт бұны бөттейінді. Енді бірақ купальник жоқ. Менде де жоқ. Жарайды да бұл жақта бір ашқаш қойып. Мұнда. Ашқаш қойып. Мынаның кім киеді? Жарай, онда мен киейін. Қазір қоя салайын. Ал мынаны кім киеді? Конечно, білмеймін. Ал мынаны кім киеді? Давай сен. Жарай, сен мынаны ки. Хотя бы норм. Алып кеттік. Так, мұнда отыра берейін. Қашан көрдім? Мен ол сені бағана ғана көрдім ғой, келіп жатқан кезде. Сен нешеде келіп жаттың? Сағат 12 жарымда. Жоқ, мен 12 жарымда үйде болдым. Может, қателесіп тұрсың. Бірақ сен аумайды прям қатты. Может, ол негізі бар? Жоқ, мен негізім. Қайдаған айтпадар, шомылда тезірек. Уже қазір кеш болады. Сөйтіп, Анель судан шығады. Жарайды, мен болдым, қазір ана жаққа барып сүртініп келейін. Мына жақта отырайын. Сөйтіп, Анель ойлана бастайды, неге мені бәрі басқаша көреді, және неге басқа адам, өзіне ұқсайтын адамды көреді. Может, ол ұқсастық деп ойлайды, может, оның негізі бар, екі түрлі ойда болады. Ал оны келесі күні не күтіп тұрғанын ешкім білмейді. Жарайды, қоя салайыншы, өзімді балмұздақ алып дейінші. Сәлеметсіз бе, маған балмұздақ беріңізші? Жақсы қазір. Саған үйде алып дейінші, кеттім. Сеніп алайын. Солай, балмұздақ жеп өткенде кеш деп аттады. Олар енді үйіне кету керек, сондықтан да балмұздақтарын келтіреді деп, қоштасып үйлеріне қайтады. Сөйтіп, Эльмира екеуі, олар жандыстыр болып кетіп, екеуі кафеге келеді. Сәлеметсіздер ме ханымдар, біздің мейрамханаға қош келдіңіздер, кіріңіздер, сөйлетіңіздер. Сәлеметсіз бе? Так, біз бір орын алайық. Сәлеметсіз бе, сіздер қайда барасыздар, мына жаққа төлейсіздер, сосын және сіздерге қандай орын керек, сол ақшаны төлейсіздер, сосын орын аласыздар. Мәссаған, ақша төлеп те орын аласың ба, не? Жарайды, біз қандай орын бар? Үшінші орында алайық онда біз. Міне сіздерге. Жарайды, бара беріңіздер. Ал кел, міне үшінші орын кеттік. Мына жақты жинамапты ғой, официант. Сәлеметсіздер ме, біз мейрамханаға қош келдіңіздер. Не қалайсыздар, не тапсырып бересіздер, бізде осындай меню сіздерге. Так, бізге цезарь макаронцы, және не қалайсың? Фруктовый, короче, не бармай, потаяшасы. Фруктовый. Фрукта. Жақсы, және сума? Или сіздерге қандай керек? Сок керек бар. Осы сок тұра берсін. Болды, жетеді. Және стакан. Обязательно ұмытпаңыздар соны. Жақсы, сіздерде қазір айтып береміз. Ал міне тағамдарыңыз, сіздерге ұнады ма? Неше болды бәрі? Сіздерден бәрі 50 теңге.
міне мындай 50 мың теңге. Рахмет, сау болыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Рахмет. Ал кеттік анашым, туымны болды ya. Түш болды. Ал керек болса, не тапсырыс беремін? Анель, саған айттым ғой аны. Қараш. Кәні? Не болыпты? Ой, қарасай, сен сияқты қыз анау. Тура бірдейсіңдер екеуі, қараңдар. Кәні? Мен негізім бар ма не? Или может ол ұқсастық шығар? Мен ойымша ұқсастық болуы мүмкін емес сияқты. Давайте атын сұрап көреміз. Менің атым Анель. Ал оның аты кім екен? Оның аты Жанель болып шықса да. Егер он Жанель болып шықса, оны точно негізім. Бұл жарайды. Кеттік. Барып сұрап көреміз, а? Иә. Тамақтарды жейік қайда. Бірақ сенің шын атың ба? Менің шын атым Анеля. Яғни Анель дей берсек, я? Анеля негізі шын атым Анеля, бірақ Анель деп атай беруге болады, я? Иә, кеттік тезірек барып сұрап көрейікші. Қазір оның мамасы вроде кету керек. Қазір мен дәретханаға барып келейінші, қызым. Қарай тұр ақама. Жарайды. Кеттік тұр. Сәлем. Бірақ сен менің бірдейсің ғой. Менің түрі саған кет қалған ба? Ой, жоға. Короче, сенің атың кім? Давайте танысамыз. Менің атым Жанеля. Не дейді? Айттым ғой мен саған. Я, сол мен не айттыңдар? Бұл ойын ба? Жоқ, бұл ойын емес, бірақ сенің жаңағы бұл егізің, яғни. Қалай егізім? Егізім менің жоқ. Менің тек қана сіңлім бар болды. Бірақ қалай, мен атым Анеля, сен атың Жанеля. Сен атың Анеля ма? Мәссаған білмейді екенмін. Жарайды. Кей жолғанымыз біз асығыспыз, кету керекпіз, яғни сау болыңдар қыздар, бір түрлі екен. Соғыстып тіркелуді ұмытпаңыздар. Менің осыған өте көп еңбегім кетті, өте көп уақытым кетті. Сондықтан да менің еңбегімді бағалаңыздар. Бағалап, давайте 750 подписчикке жеткізіп тастайық тезірек. Мен сіздерді барынша видео салып күніге тырысып жүрмін. Ал сондықтан да маған көмектеріңіз тисін, және мен шортстан қандай видео шығарай, соны жазып кетіңіздер. Мен уже идеяларды шығарып қойдым. Может быть, идея может персонаждарға. Қалай ойлайсыздар? Соны комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал сау болыңыздар.